айтам, мен не істеймін, үйге қайтып кет маған. 6 сағат өмірде болмаған да мен де Алматыда қалсында. И өзде уже ойланасың кәдімгідей, шынымен ойланасың. Сіздер қанша гипотеза жылына или айына тексерді дейсіздер? Есептесең, басқараласың, басқарасың, өзгерте аласың деп. Google ол tech company. Өте көп техникалық продуктор жасайды да, не обязательно олар ақша жасайды. Бизнес-компаниялар оларға приоритет номер один ақша, одан кейін бар продукт. Бір адам ақшасы полный букингті құлатып тастаған ғой бір күні. Тезірек қателес? Тезірек қателес, тезірек үйрен болды. Бір қарасам уже бір минут бойы жасыл жанып тұр екен. Артында төрт машина тұр дейді. Біреуі де сигнал бермеген. Европалықтарым, достарыммен сөйлессем де, бір зат байқадым, оларда амбиция көп, жастардың амбиция жоқ екенін байқадым. Дұрыс мағынада жоқ та. Мысалы Утрехтті алайық. Утрехтта туылған бала өмірінде Утрехттан көшіп кетуім деген ой келмейді. Мүмкін сол жастардың қалғанын қалаймын да десең. Жағдай жасау керек қой. Жағдай жасау керек сол. Сізге қанша адам келді подкастыңызға жалпы осы уақытта? Ну, так, менде 47 эпизод болды. Қандай критериймен? 48-ін шықпады, иә? Сағыныш? 8 енді шығады иншалла. А, шықпады, декабрьде түсірген. Көрдің бе, дайындалғанды қалай екен? Әр кейіпкерді шығарып отырсың ғой сіз. Тура сол жастарға үлгі болатын бір кейіпкерлерді таныстырып отырсыз. Қалай іріктейсіз оларды? Қалай таңдайсыз? Вот сол қызық. Яғни мысалы, белгілі бір пайыз жарайды кәсіпкер, түгел кәсіпкер болмасын. Тағы кімдер шақырасыз көрдіңіз? Менде жалпы подкаст екі тақырыпты қозғайды деп. Кәсіби, рухани даму болды. Осы екінің арасы. Неге осы екі тақырып салдым? Себебі мен осы екі тақырыпқа қызығамын. Сізге қызық. Маған қызық тақырыптар. И ол оқыл тақырыптың түбі жоқ. Негізі шын айтқанда, өйткені неге бірінші кәсіби, мен бірінші кәсіби, потом рухани деп аламын. Неге? Себебі менің ойымша, белгілі бір затты білімің, мансабың болу керек сөйтіп, менің ойымша. Бір нәрсе білімге қолына бір нәрсе келу керек сен. Адам. Әуелі. Әуелі. Сен бірінші жасаңыз, кейін барып, сен оның не үшін жасайтынын білуің керексің да. Ол уже руханияттың мәселесі. И осыған келген кезде менде былайша айтқанда сіз айтпақшы, көп проблемалар пайда болды негізі. Өйткені мен мысалы мен бір адам шақырғым келген, бірақ ол кісі не үшін жасайтынын білмеймін да мысалы. Мен қандай құндылықтарды ұстанатынын білмеймін ол кісінің. Оны шақырмайсыз. Егер мен сезсем, ол кісі кішкен құндылықтарыммен сәйкес келмейді десе, мен шақырмайтын кезім. Немесе наоборот, бір кісі құндылық жағынан келді, бірақ мен кәсібім түсінбеймін ол кісінің. Қандай кейіпкерлер қазір жастарға ұнайды? Кімдер андай бір ең бір танымал болды, ең өтімді болды? Психология. Шын айтсам, психология өте қатты өтті, мысалы біздің таки табиғат ағай қатты өтті, мысалы немесе. Қараңыз, сіз шетел тұрасыз. Айлығыңыз, доходыңыз біршама мен айтпай қояйық, жақсы шығар. Қолыңыздан келетін айтишник точно науканың несіз, өкілсіз. Точно андай көп адамдар дейді ғой, психологияға бас авария бір нәрсе дейтін адамдар там барады деген сияқты, көбісі. Сіздің жалпы көзқарасыңыз қалай осы психология? Осы трендті қалай бағалайсыз? Өте керемет бақалаймын негізі. Өйткені өзім енді өтіп жатырмын сол процесті, шын айтсам. Мен жақында мынандай зат байқадым. Бір психолог кісімен сөйлесіп жатырмыз да, и мен айтамын, мен қазақ тілді контент жасаймын деймін да, ол кісі орыс тілді психолог та, и мен айтты, детский травма дегенді қалай аударса болады дейді да маған. И мен жауабым жоқ. Мен айттым, знаешь, деймін, детский травма деген сөзді дәстүр қазақшаға аудармаған ешкім деймін. Өйткені бізде как будто қазақта детский травма жоқ сияқты деймін да. Ол айтады, либо жоқ дейді, либо біз оны просто игнорировать етеміз дейді да мысалы. Көмек сұрағанбыз дейді. Менің ойымша сол да кішкене екіншісі. Сізде осы Амстердамда, сол жақта, сіз мысалы букингте психологтар бар ма? Жаңа не бар ғой, миллиарды да сериалдашы. Иә, иә. Сіздерде қалай бұл процесс қалай істелген? Выгорание, там, депрессия. Бізде мысалы неде бар, специальный бір burnout lift деген бар бізде бөлек. Специально, то есть мысалы burnout деген бар, ағылшын тілінен бір өртеніп кету деген бар. Выгорание. Выгорание, осы айтқанда. Егер бізде мысалы көбінесе коронавирус басталды ғой, көп адамдар үйіне қамалып қалды, сол кезде көп адам осындай лиф алды да. Лиф деген яғни мысалы мен выгорел. Отпуск. Ол специально отпуск, ол жарты жыл, бір жыл болуы мүмкін. Өзің білесің ба соны? Ну, бір жылға дейін береді саған. Сен саған кәдімгідей официальный зарплата төлейді. Кәдімгідей полный ставка? Полный зарплата төлейді саған. Йо, не? И потом айтады, бір жылдан кейін қайтып келесің, вот мен восстановился деп. Ну, как бы нормальный практика. Бұл қараңыз, выгоранияға байланысты. Ал вообще ментальное здоровье деген бөлек не бар, программа бар бізде. Өйткені бізде мысалы компанияларды есептеген кезде мына затты байқайды, work culture деген бар да, яғни жұмыс істеу культурасы деп айтады ғой, еңбек мәдениеті. И соның ішінде бөлек не, ол бағана work life balance деп бөлек не бар да, яғни жұмыс пен өмірдің былайша айтқанда балансын сақтай ала ма мына жұмыс. Бізде көбінесе мысалы қазақстандық компанияларда ол вообще есептелмейді да, бізде ол термин жоқ та былайша айтқанда даже помолчание бар сияқты. Бар сияқты, бірақ бізде ол мәселе жоқ. Мен просто өзім примерін келтірейін. Бірінші жұмысқа тұрдым, именно Амстердамға көшіп бардым. Бірінші күнім келдім, 9-да барам, адам жоқ офиста. Адам жоқ просто офиста. Мен тұрдым, қайда адамдар вообще? Келдім, 10-ға қарай келді адамдар.
келді, отырды. Жүгіріп алған, терлеп келген. Жоқ, бәрі спокойно, велікпен, ана, бәрі күліп, хей-хей, танытың болады, таныстық, обедке бардық, сөйлестік, жұмыс істедім. Бес жарында қайтын адам жоқ. Ойысты. Айтам, мен істеймін, үйге қайт дейді маған. Мен көрем, ладно, үйге қайтам. И мен үйге алтыда келдім. Менде 6 сағат уақытым бар да өзіме. 12 дейін ба? 12 дейін. Мен ойлаймын, 6 сағат өмірде болмағанда менде Алматыда қаласында. Мен ойлаймын, мен қалай мен 6 сағат не істеймін мен деймін. И өзіңді уже ойланасың кәдімгідей. Шынымен ойланасың. То есть мен, может, мен сенімен кітап оқуым керек шығар, может, мен тренингке баруым керек шығар деген секілді. Адамдар осыны work-life balance дейді, яғни сенің өзіңе белгілі бір уақыт арнайсың. Это обязательно. И бізде мынандай мәселе бар. Біздің жұмыста былай. Егер сен жұмыстан қалып жатсаң, значит, сен жұмысыңды үлгермейсің деген сөз бар. Бізде керісінше ғой. Жұмыста қалып жатсаң. Иә. Үлгермей жатсың. Значит, сен неэффективно жұмыс істейсің, значит, сен. Өйткені сен үлгеруің керексің жалпы осы. Бізде мысалы былай 8 сағаттық не бар ғой, күн график бізде жалпы 8 сағат деп есептейді. 8 сағат, 5 сағат, ну, типа 40 сағат аптасына деп есептейді ғой. Бірақ бізде былай есептейді. 8 сағат иә, бірақ бізде продуктивный 4 сағат қана бар. Бізде осылай есептейміз да. Яғни біз белгілі бір задачаны орындаймыз. Сен айтады, окей, сен қанша сағатың кетеді? Мен айтамын, ну, где-то бір 8 сағат. 8 сағат бір күн емес, ол 2 күн, өйткені мен 2-4 сағаттан 2 рет жұмыс істеймін да. Қалған уақытта митингке кетуім мүмкін, мен жиналым керек, анау тамақ жеймін, так далее. То есть олар көп жұмыс істемес, ол именно вот аз уақытта өте бір концентрированный бір нәрсе жасағанын ұнатады да. То есть сізге задание берген кезде ол сіздің ресурсыңызды да учитывать етеді, срочно деп айтпайды ғой. Обязательно. То есть жұмыста обязательно продукт менеджер деген адам болады. Оның задачасы приоритеттерді дұрыс қою саған, типа айтады. Нәркпей, мынау бар. Бірақ сен мынаны бірінші жаса, үлгеріп жатсаң мынаны жаса, болды. И сен де үлгермей жатсаң, айтасың, слушай, мен мынаны үлгермей жатырмын, саған нормально ма дейсің. Окей, маған нормально, окей. И келесі, сөйтіп саған отдельный адам бар. Тұрақтылық иә, сондай бүйтіп қойған. Обязательно тұрақтылық. Өйткені бізде бағана білесіз, agile деген бар. Agile-да спринт деген понятие. Спринт деген, яғни екі апталық, былайша айтқанда жұмыстағы марафондық спринттер секілді, екі апта бойы жүгіріп тұрамыз да біз. И отырған кезде бізде біз обязательно жиналамыз. И 5-6 адам болып бізге айтады, окей, бізде осынша задача бар. Осы задачаның қайсысын біз орындай аламыз вообще екі аптаның ішінде. Айтады, мысалы мынаны аламыз. Окей, продукт менеджер тұрды, айтады, окей, мен бұл задачадан мынаны күтемін дейді. Осындайға жеткенін қалаймын. Қанша уақыттарың кетеді дейді. Біз абсурд етеміз, мен келіспесем, мен келіспейтін деп айтамын. Бір ұнайтыны просто маған өзімнің жұмысымда ол әрбір адам, әрбір команда иесі өзінің келіспейтінін айта алады. Дауысы бар, иә. Айтады, слушай, мен келіспеймін, себебі былай да былай. Мен бұндай болады деп ойламаймын деген секілді. И әркім осыны голосовать етеді де, соңында общий шешім шығады. Значит, келістік, значит, осылай комментін осындай болады бізде дегендей. Кейін жұмыс істеп бастаймыз. Иман бағанағы проценттерге байланысты, мысалы конверсия деген зат бар да, мысалы бізде де конверсия бар. Бізде бірақ конверсиялар ол басқа нөлдер көп конверсиялар да былайша айтқанда. И бізге мысалы мынандай бір букингта кез келген продуктовый бір изменение, өзгерту жасау үшін біз өте көп жасаймыз да. Оны жасау үшін біз A-B тест дейді ғой былайша айтқанда. A-B тестирование жасаймыз да. Кез келген затқа біз кнопканың атын өзгерткенде даже солай. Бір сұрақ қойсам болады ма? Сіздер қанша гипотеза жылына или айына тексереді дейсіздер? Күніне тексереміз. Қанша деп ойлайсыз күніне? Қанша? Вообще в целом overall компанияда қанша не болады деп ойлайсыздар? Гипотеза есептеуге болады. 1000-2000 мен өзім даже вот қазір отырмын, мен өзім бір 5-6 гипотезаны тексеріп отырмын қазір өзімде. Ойлаңыз, біз компанияда 5000 адам бар. 5000 тек айтишник бар мысалы бізде. Ну, то есть, вот өте көп, мен айтып жеткізмеймін, бірақ просто мен айтқым келгені мынау, бізде әрбір программистке біз белгілі жас жасаған кезде AB тестирование жасаймыз да. И AB тестирование кезінде көп зат есептейді. Ең басты метрика ол конверсия бізге. То есть, бізге компания ақша. Смысл болады. Смысл, потому что ақша жасау да, бізде бизнес компания бізге, то есть, ақша керек, money first да, всегда. И оны есептеген кезде бізде егер сен 1%-ға үлкейтсең, сен просто, ну, гейнисің негізі бізде. Себебі мынандай масштабта, ну, айтайық, 2019 жыл 19 миллиард болған да, ручкасы мысалы, букингтің. Букингтің головной сіздерде? Иә, иә. Сен ойлап көр, 19 миллиардтың 1%-ын үлкейтіп көрдің. То есть сен, былайша айтқанда, айтишник. Сен сүйеді ғой ше, ма? Ну, ты герой, потому что сен ондай масштабта, ондай кішкентай пайызға үлкейту өте оңайға тимейді мысалы да. И, как бы сен түсінесің да, мынандай кәдімгі есептейсің, мен осынша ақша алып келдім деп есепте аласың да. Бір зат қоссаңыз қызға, андай жүйе бар, біздік сияқты жүйесіздік емес, жүйе бар, бәрі қалыптасқан, әділетті жұмыс істеп жатыр. Сенің бір кішкентай ғана үлесіңнің өзі бағалап сені кейіпкер, қаһарман қылып жібере алады. Иә, иә. То есть мысалы бізде бір белгілі бір кісілер бар, ол компанияда мысалы
Енді мен пример келтірейін, мысалы бір кісі бар, букингқа кірсеңіз, мысалы мынадай не тұрады, бізде urgency message деп атайды, мысалы в данный отель сейчас букает 2 человека деп па, сондай сөз шығады. Вот это соны бізде бір программист, ну, программистің бір кісі енді конкретно істейтін, соны ойлап тапқан да, нан бізге істеу керек деп. Сол кісі, мысалы, енді өте көп ақша келді компанияға, мысалы. Маған әсер етеді. Қарап отырмын, ұштықтай етеді деп ше. Психологический әсер, ол кісін түсінді да, и он айтты, давайте осы гипотезді тексереміз. Зерттеп келе, соны тапты да, и ол компания өте көп, мысалы. Ал сол үшін бонус аламыз ба? Ол кісі бонус алады бізден, иә, сол үшін. Ол қай жылы енді бұл? Мен есімде емес, бірақ енді... Білмеймін, ойыңызша? Бір 5 жыл бұрын шығар, білмеймін. Бірақ енді айтқым келген, әрқашан сен әрбір бірсі бұрын айтқанда, ол сен өзіңді, былайша айтқанда, әрқашан бір нәрсені өзгерте алатыныңды білесің. Компанияның ішінде. Ұмытпайық. Өзгерту үшін этаптар бар, андай. Есептесең, иә, есептесең, басқара аласың, өзгерте аласың деген ше. Жақсарта аласың деп ше. Бізде кішкене мынау жоқ қой. Ойлаңызшы, сіз жұмыс істеп отырсыз, сіз цифра жоқ болса, қалай жұмыс істейсің? Иә. Бізде мысалы кез келген затты вообще гипотезам беру үшін сен өте көп дата аналитика жасап бересің. Айтасың, слушайте, бізде осынша пользователь бар, осынша пользователь, осыншасы былай жасайды, былай жасайды. И соңында сен айтасың, менің гипотезам мынандай, былай өзгертсек, конверсия өсуі мүмкін. Сонда каждый сотрудник цифрамен ойланады ғой, иә? Обязательно. Это то, что бізден от нас требуется, да, былайша айтқанда. Өйткені сен из головы аламайсың ғой цифрлы, сенде бәрі жазылған да, айтады. Менің ойымша деген жібет, дата дривен деген осы да, то есть бізде opinion driven деген бар, и дата driven деген. Бізде все-таки көбінесе opinion driven ғой. Вообще не факт жоқ. Факт жоқ. Бірақ ол жерде де жоқ қой. Бізде opinion driven де жоқ қой. Жоқ, факт жоқ, ештеңе жоқ деді. Екі психикаға соқсады ғой. Жоқ, жаңағы ұнатмаған шығар. Бізде травма driven деп. Екі психикаға соқсады деген қалай кетті. Иә, ана жерде екі аргумент сөйлеспейді ғой, екі психика келіп соқсады да сосын барамын. Жаңағы мен мына кімде есімде Лена Шондикова деген кісі, бізде де қатты көмектесті, Starbucks Қазақстанда ашқан кісі да. Сол кісімен бірге сөйлесіп отқан кезде, сөзінің байқаймаңды бүйтіп айтатышы. Типа, в нашем бизнесе өзі Starbucks-та енді операцион директор. Енді как бы қайтын ғой, сотрудник қой енді. Бірақ сөзіндей, в нашем бизнесе деген. На этот бизнес делает так деп, и мен байқаймын да, бизнес деген сөз көп жүреді, и мысалы үшін кофейня, мы деген сөз айтпайды, прям бизнес ана прям ана процесті прям бизнес ретінде қабылдайды да, осы ана өзім көрмеппін да, то есть ана американцтарда көрсең андай ғой, нашим бизнесі так деп бокс туралы айтады мысалы үшін, жаңағы даже головкиннің өзі бизнес бір нәрсе еді, анау прям бір ережесі бар, бір кәдімгі не сияқты да, структура сияқты. Маған қатты ұнаған, и мен прям ойладым, білмеймін мынаны қалай мысалы үшін там біздің бизнесте мынандай деп айту редко ғой бізде ше, өте бір аз көремін біз жақта. Америкада прям ол страшно дағанда жақ бермейді. Екіншісі жаңағы сізге байланысты ше, манифест деген. Вот қараңызшы, сіз айтып отырсыз жаңағы гапер береді сіздерге, там болмаса жаңа бернаут жаңағы лифт береді, там көп көмектеседі, лайф орк баланс дейді да. Бірақ мынаған осы манифестті қалай грамотно интегрировать еткен, соны айтып беріңізші хотя. Ну, манифест деген әуел ақша, иә? Әуел ақша. Неге? Өйткені ол компанияның ол бастағы несіне байланысты, миссиясы дейді ғой, компания миссиясы, құндылықтарына байланысты. Себебі біз компаниялар жалпы бөлінеді, IT саласында мен білуімше екіге бөлінеді. Бизнес компания, тек компания деп бөлінеді. Разница қандай? Разница мынада. Google ол тек компания. Яғни олар өте көп техникалық продуктар жасайды да. Не обязательно олар ақша жасайды. Не обязательно ақша жасайды. Бизнес компаниялар оларға приоритет номер один ақша. Одан кейін бар продукт. Сондай да. Енді қараңыздар, Booking неге ақша жасайды? Потому что оның бірінші метрикасы ақша да, сөздерге. Олар изначально біздің бірінші метрикамыз ақша, себебі travel бизнес солай жұмыс істейді. Өте қызық, ол жақта 40% бизнес сөз, 100% ақшаның 20% ғана расход на офисы, зарплаты, сон басын. Бүкіл косттардың бәрі 20%. Қалған 40% ол маркетинг. Travel бизнес солай. И мынандай қызық айтам, Google не бар ғой, не дейді. Сіздерде прям көп контекст көп аласыздар, иә? Ең көп, то есть travel-ing былай да, короче, егер сіз отдых в Анталии деген кезде Booking бірінші шығады обязательно. Жоқ, енді мен бағана айтқым келген мынау да. Сондықтан travel рынок осындай өзі спецификасы бар да. Тек компания деген мынандай нәрселе. Google-ның проблемасы қандай? Google мықты компания, ешкім оған несі жоқ, бірақ Google-ның проблемасы мынау. Google өте көп продукт жасайды.
өте көп продукт жасайды. Настолько много олар, өзінің сатушылары өздері не продукт жасайтынын кейде білмейді кейде. То есть, мынандай продукт бар ма не деп сұрайды да бізде. То есть, настолько көп. Разница мынау. Amazon деген, мысалы айтамын, Amazon бизнес компания. Amazon таза бизнес компания. Мысалы Amazon мен Google-дың қандай разницасы бар? Сіздерге. Мынандай разница бар. Олар екі компанияда бір продукт жасағысы келеді. Google былай істейді. Сразу жасайық дейді. Ойланба, не істеймін. Сразу, короче, сатыламыз, кейін көреміз, давайте делать дейді. Amazon айтады, окей, какие у нас данные, мысалы бірінші. Бүкіл данные жинайды, потом, қандай гипотеза бізде, оны жинайды. Потом айтады, қандай бізде не бар, возможно, решение бар, қалай біз тезірек жасай аламыз деген сияқты. Ол ұзақ, басында өте ұзақ уақыт аналитика жасайды, ал Google сразу жасайды. Енді екі подходта жұмыс істейді да негізі. Бірақ бірінші подход, мысалы, Amazon-ның проблемасы не? Amazon өте жай жұмыс істейді сол. Ұзақ запускаться ететін себеп сол да, Amazon-ның продуктар өте ұзақ уақыт бойы бағанағы апкатқа жүру мүмкін, кейін барып қана жүреді. Бірақ жүрген кезде олар 100% біледі оны жүретін. Олар былайша айтқанда бұратса точно атады да. Google-ның проблемасы керісінше. Олар өте тез запускаться етіледі, бірақ көп продуктар просто на свалку кетіп қалады кейін. Олар біледі оны, то есть өте көп продукт дайын, олар біліп қойған. Өйткені тек компания, окей, біз тек компаниямыз, мы поэкспериментировали, технология сатып, жауап сатық проекттерді. И ондай проекттер өте көп, мысалы, даже сайттар бар целый, қандай Google-ның проекттері жүрмей қалды деген. YouTube-де, проект. Просто, я не знаю, ол жақта пачка ма? Ну, свалка проект қой. Мен мынандай сәт қосайыншы, просто мен есімді ұмытып кеткен кезде, бізде букингта мынандай мәселе, біз бағана эбитестерін туралы айттық, эбитестерінің басты метрикасы ол, бағана айтпақшы конверсия, ол былайша айтқанда ақша алып келемін, алып келмеймін. Мынау фичинг сенің ақша алып келемін, алып келмеймін. И өте көп, мысалы, менің жеке эксперименттерім ақша алып келмеген кездер болды да, минусқа кіріп кеткен кездер болды. И мен прям... Бір кейс айтыңызшы? Енді... Коммерция секрет болмаса? Енді былайша айтқанда белгілі бір мен мысалы өзім поискпен, букингта поиск бар, мысалы сол поискта белгілі бір мен идеялар болады да, мысалы мынаны улучшаться етсек көбейеді ақша деп ше. И бірнеше рет болған, что наоборот азайған ақшалар болды да. И бізде кәдімгідей есептейсің, то есть бізде екі апта бірақ өзінің не бар, рантайм деген бар бізде, біз кәдімгідей есептейміз, то есть таза математикада ана жерде. И мысалы екі аптадан кейін біз қараймыз да цифрларға, значит окей, біз қараймыз, біз минусқа кіріп кетті қасынамен жасап. И кәдімгідей есептей аласың, қанша минусқа кірдің сен. Сіздің максимум қанша болды? Мен точно 1-2 миллион точно бүйтіп минусқа кеткен да. Бірақ неге мен олар ешкім маған айтпайды? Мен айтамын, потому что мен компанияға одан мен плюсім көбірек та минусқа қарағанда. Жоқ, во-первых, әуел ниет басқа болды. Иә, иә. А бір плюс қанша, ең максимал плюс қанша болды? Мен шын айтсам есептемегенмін да оның бәрін. Біз проценттерін білеміз, шамамен, бірақ отырып есептесең есепте аласың. Мен точно 1-2 миллион тоже алып келдім. Мен точно мин 0. По нолямсыздар ма? По нолям нормальным, да? Жоқ, мен айтқым келгені мынау. Ондай подходпен кез келген программист, IT болсын, программист болсын, тестировщик болсын, ол түсінеді. Мынау ақша тауып, короче. Это все стоит денег, короче. Бізге, то есть сен даже код жазған кезде мен ойлаймын, мен қазір косяк жасап қойсам, это кәдімгідей ақшаны жатырмын артында. И сен соны біліп тұрсың, бірақ қорықпайсың ғой. Қорықпаймын. Өйткені компания мынандай емес еді. Мен басында ойлайтынмын, мен егер провал жасасам, мен ұрсат шыға жүреді. И потом біз онбординг өтеміз, и бір компанияның басшысы бизнес жасайды да, бізде деді, бір адам ақасы полный букингті құлатып тастаған ғой бір күн. Білесіз? Полный букинг құлап қалған ғой. Причем ұзақ уақытқа. Миллиондар емес, миллиардтар. Кетіп отыр да ақшалар. И мен ойладым ғой, мен тыңдап отырмын, ойладым, мына примерно адам уволь деді. И барып шықты да. И айтып сұрады, и что случилось с этим человеком деді да бізге. Не адамға не болды деп ойлайсыз деді. Мен дедім. Ну ана бизнес жасатқан. Его повысили дейді, короче. Он наоборот өсті дейді керісінше. Мен айттым, ну как, типа, сен букингті құлатқан адам, как можно повысить деймін ғой, короче. Сесім айтады, неге, өйткені он взял на себя ответственность дейді, короче. Ол полностью өзін алды, бәрін шешті, қойды, и короче, бізде одан кейін ондай проблема болды. Құлады. Иә, неге оны көтер, себебі олай айтады. Оның құлатқан себебі оның себебі емес, значит, біздің жүйе дұрыс істемейді ондайға. А ол сол жүйенің қателігін тапты, и жөндеп берді. Қалай біз оны наоборот повышать етпейміз дейді. То есть мәдениет қателікке бізде мынандай бар. Fail first, fail fast, learn fast. Все. Бізде осылай. Тезірек қателес, тезірек үйрен болды. Бірақ бар. То есть біз бір косяк болса, мен сұрайтын, ну типа, sorry, бірақ. Мынандай сөз бар еще. It's better to apologize. It's better to fail and apologize than asking for permission дейді бізде. Рұқсат сұрағанша кешірім сұра. Рұқсат сұрағанша кешірім сұрай салды дейді, короче.
күшті негіз. Ну типа солай да, то есть сен білесің, ондай кезде сен қорықпайсың өзгертуге, сен білесің, сені не осудят былайша айтқанда. Андай сияқты да? Қызығы бұл Google-да да бар, мысалы қарашы, Google-да да тура солай бір бағдарламалаушы жаңа бәленбай миллионға қадап жүрген кезінде Сергей Брин деп сұрайды, кім ол деп, и сонша оған бонус береді да. Ол жерде ол компанияға берген пайдасынан бөлек ананы дүниеде да ұжымдық мәдениетте қателіктің құны өте төмен болу керек. Осы арқылы мен белгі беріп отырмын басқаларға қателесіңдер деп дейді. Қателесуден қорықпайды адамдар. А біздің қоғамда керісінше қателіктің құны ең жоғары ғой. Мен соны айтамын ғой, мен программистің басында мынандай жақында қызық оқыды. Бір не бар, банкте істейтін бір жігітпен сөйлесіп қалдым. Сөйтсе, мен біздің үлкен бір ірі банктардың ішінде егер банктің бір сервисін құлатса, наоборот, зарплатасын алып қалады екен бізді. Мен айттым, анда ол жігітті вообще мотивация жоқ қой жұмыс істеуге деп, типа ол сен ойлай. Қателесуге сен былайша айтқанда нең жоқ, құқығың жоқ та қателесуге. Ол ауыл всегда болады, сен айтишниксің, сорри, ну типа. Андай сезімді беретін сияқты ше, компаниядағы бар. Өзінің важный сезінетін ше. Құнды, қауіпсіз. Құндылық, құнды, өзінің ана компанияға ақша алып келе алып сезім беретін сияқты. Нарпи мырза, бұл енді сіздің жаңа түсіндік қой, жақсы екен. Бізде неге жоқ? Бұл сұрақ енді келмейді. Ол мен бізді қояйықшы, мен вообще негізі бізді неге талқылағанға қатты емесмін да. Сізде қара, бұл өмір бір күні бір неде Калифорнияда бір әйел кісімен кездестік та. Неден жаңағы Силикон долинадан танимын ол кісіні, сөйтіп мен өкімізбен танысып отыр ғой. Саламатсыз ба, мен атым Алия. Apple деген компанияда жұмыс істеймін дейді ғой. Apple деген компанияда деші. Мерікіңіз как будто білмейді жатты. Apple десе болды ғой, отыр білесің ғой. Сол жақты сіз Booking деген компанияда жұмыс істейсіз. Оны түсіндік, красавчиксіз. Ол жерде мәдениет бар екен, қателікке не қылмайды екен. Тиіспейді екен. Хорошо, жүрсіз ішінде. Енді сіздің осыны өміріңізде қалай осы әсер етті өміріңізде? Қателесуден қорықпау деген нәрсе. До, после. Или әсер еткен жоқ па? Әсер етті иә. Жоқ, ол менің жеке адамдарға деген өзгерді. То есть бұрында былай мен өзім басқа бір кісінің былайша айтқан қателігін қателік жасаса қалай сен қателесесің деген бір ой болады. Қазір ондай ой болмайды екен менде. Значит, сен бірінші үйрендің. Жоқ, қараңызшы, мысалы сіз подкаст істеп отырсыз. Подкаст түсіргеніңіз қанша уақыт болды сіздің? 3 жыл. 3 жылда 47 подкаст. Супер. Апта айына почти бір екі рет шығады. Бір екі рет шығасыз, иә? Мысалы үшін қараңыз, осы подкаст сұйықта шықты ғой. Подкаст жасағанда осы мәдениет қаншалықты әсер етті сізге? Өйткені ну, мен мысалы былай ойландым да, мен подкасттың былайша айтқанда о баста басталған кезде мен ойладым, ну қаншалықты тыңдайды дедім да, бірақ ойландым, ну надо, значит, fail fast. Егер тыңдамаса, сразу білемін оны дедім. Бірінші тұрдым да, и менде былайша айтқанда ештеңке білмеймін ол туралы. Мен тұрдым да, YouTube-ты аштым просто. Так, қалай жасайды подкастты мен. Оқып алдым, потом тұрдым, и менде ступор қалып қалдым да, істеймін, істемеймін ба. И маған бір досым жақсы сұрақ қойды, мысалы Данияр Жігітбек деген досым жақсы сұрақ қойды. Ең оңай шақ қандай қазір саған деді жасауға. Бірінші шақ қандай дедім, сен ең оңай шағым айттым, микрофон сатып ал дедім. Онда микрофон сатып ал деді. Да, жақсы дедім, мен микрофон сатып алдым. Енді микрофон алдында тұр да. Күніге өтем, ары қарайын, бері қарайын, мен неге микрофонды қолдамын? Ол сізге қарайды, сіз оған мен оған қараймын, ол маған қарайды, сөйтіп тұрамын. Ладно, дай, дай, дальше есептейміз. Потом, окей, надо бір софт керек екен оған и так далее. И өте итеративно басталды да, и шыққан кезде де сол. Бірақ мен мысалы апта сайын шығардым басында, 15 апта бойы. Апта сайын шығарғанмын ғой. Өзіме қызық болды бір жағынан, екінші жағынан мен өзі бір консистент болуға тырыстым да, біраз уақыт. И 15 аптадан кейін кішкене шаршап қалдым өзімше, бірақ тақырып бітіп қалды. Тақырып біткен жоқ, өзім шаршадым кішкене, слишком қатты режимге кіріп кеттім дедім. 15 апта деген аз емес. И 15 апта почти 3 ай. 3 ай, 3 ай тоқтамай қалдым ғой вообще. И бір момент өзім тоқтаттым да, айттым, "Окей, мен өткен 3 айдан кейін мен кішкене көзқарасым өзгерді бұл ісіме." Ол бастан мен жай бір қызық ермек болып көрінді, кейін бұның астында көбірек зат жатқанын өзім байқадым. Себебі адамдар тыңдай бастады, кері байланыс бере бастады. И мен ойладым. Жүздер задний бере бастады. И жоқ, мен уже ойландым. А, значит, мен әсерім бар. То есть мен былай айтайыншы, бізде қазақ блогерлерінің арасында блогер деген сөз бар да. Бірақ мысалы YouTube-ты ашып қойсыз, мысалы Кейси Найстат өзін ешқашан блогер деп айтпайды ғой. Бірде бір сөз жоқ блогер деген. Олар YouTuber, influencer, TikToker, Instagram page, инфлюенсер, көбінше инфлюенс деген сөзді айтады да. И мен ойладым, значит, мен аз болса да инфлюенс жасап отырмын. Инфлюенс деген әсер етуші. Әсер етіп, мен белгілі бір аудиторияға әсерім бар да именно. И мен уже окей дедім, значит, мен өзімді инфлюенсер деп айтайын дедім. Блогер деп атамаймын да, бірақ қазақ... А блогер андай тип, я не при делах деген сияқты, иә? Білмеймін, блогер деген как будто бізде бір... Мен білмеймін қалай әсер етеді, сіздер енді көбірек білесіз шығарсыз, бірақ мен инфлюенс деген сөзді айтқым, бірақ инфлюенстің қазақшасын білмеймін қалай айтатынын. Ескендіріміз ағылшын тілі бойынша маман. Мен білмеймін қалай қазақша аударсақ болады ескендіріміз.
Инфлюенсер деген. Жоқ, аударма сияқты да. Мен сол үшін инфлюенсерді айта беремін да, сол үшін аударма. Басқа баламасы барса да. Иә, баламасы керек шығар мүмкін. И мен байқадым, окей, значит, маған әсері бар, и мен белгілі бір деңгейде өзіме тақырыптар таңдауым керек, мен сол бойынша не істеуім керек, дайындалуым керек. Мен дайындалғанда да қызық дайындалдым. Мен айтыш дедім ғой, мен тұратында майндмэп сызатын. Мен майндмэп сызам, алам, бір тақырыптарды жазам, потом бүйтіп өзіме белгілі бір тақырыптарды сызам, и сөйлесу барысында бізде ана майндмэп бойынша жылжитын бүйтіп. Бүйтіп, мына тақырыпты өтіп кетемін, мына тақырыпты өтемін, мына тақырыпты өтемін, и бір байқағаным анау. Адамның кейбір қонаққа шақырасың адамдарды, мен заранее майнмап сынаттым да, и байқасам, адам маған қызық болған сайын майнмапы да үлкен екен да, бейтіп маған өзіне. Сонда бір, егер адам ауыр қызық емес болса, мен майнмапы да кішкентай болады. Заңдылық байқадым. Заңдылық байқадым да, значит, кейбір адамдар бар, олармен өте терең маңызды мәселелерді қозғауға болады да, адамдар. Ең көтерген терең тақырыбыңыз қандай деп ойлайсыз? Мен не тыңдайтын кейін мен мен сол мүмкін сол психология шығар все-таки менің ойымша. Және емес. Жоқ шын психология өте өте. Е, бірақ менде бір неге софтқа идея бар, бірге істейміз ғой идея. Менде не бар? Контент. Сізден этот приложение, бір сервис. Всегда. Анда майдат, не, ментал хелске. Иә, иә. Анда сұрақ. Қазақстанға келесіз ғой енді. Аңызаңыз кеп тұрған кезде, жаңа қателіктен қорықпау деген сақтала ма? Әлде бұл жерде редлайндар көп пе? Бізде, білмеймін, мен өзім жақында сондай бір өнеген, бізді как будто қоғам қателікті кешірмейтін секілді көрінеді кейде. Кешірмейді ғой сонда. Ол жерде көрмейді ме солай? А, солай да. Ну, мен сондай бір тұжырымға келдім, өйткені мен даже вот машинада келіп, біз мен бір досым бар да, мен жақында қызық мысал болды, мен бір досым бар. Ол машинада келе жатқан Амстердамда бит машина айдап келе жатқан, и соткында ашып қалдым, и ойланып кеттім дейді да, бит бір қарасам уже бір минут бойы жасыл жанып тұр екен дейді. Артында төрт машина тұр дейді. Сигнал жоқ. Біреуі де сигнал бермеген дейді. Сигнал бермейді. Мен баратын қалай екен десең. Жоқ, біз береміз бар барған кезде. Марга кетіп, ана сигнал беріп. Бір кішкене бала тик тик басып қалды дейді да, вот мен бүйтіп оянып кеттім. Бір қарасам уже бір минут тұр екен дейді да. А деп бүйтіп жүріп кеттім. Ешкім маған бір әңгіме айтқан жоқ та. А мен мысалы мына жақта енді білесіздер енді қандай болатынын. Қалай болады білесіз ба? Қандай болады? Анау жасыл жанат. Жанбай тұрып. Жоқ, ана жасыл жанған кезде мен ол үлкен процесс көп қой. Жасыл свет жанды, оны көз қабылдады, көз қабылдады да, миға сигнал кетті. Сигналдан кейін барып, ол аяққа жаңағы қосынды музыка арқылы мына газды бас деген апрельдің уақыты алады ғой. Иә. Прикин, сен анау жанып әлі аяғыңа сигнал барып үлгермеген кезде артына сигнал береді ғой. Видимо, қолға тез барады ғой мен кешті. Сигнал сосын видимо сол. Тік деп жанып, вот сразу сигнал береді. И мен назад байқадым просто, бағана амбиция мәселесін қозғадық қой. Мен еуропалықтарым, достарыммен сөйлессем де, бір зат байқадым, оларда амбиция көп, жастардың амбиция жоқ екенін байқадым да. Жоқ па? Жоқ. Жоқ, именно дұрыс мағынада жоқ та. То есть бізде овер амбиция көп та, бізде слишком бағанағы масштаб мәселесіне кетті. Мен Форбсқа кіремін, мен қырам жоямын. А мен олармен сөйлессем, мен мұғаліммін дейді, просто не айтасың дейді, мысалы немесе мен, ну, официантпын, ну, как бы нормально, мен программистпін. Бақытты. Бақытым 40 жаста мен я программистпін дейді. Қараңызшы, сізде мысалы үшін официантпен сіз программистсіз ғой. Сіздің неңіз жоғары болып тұр ба? Ол екеуіңіз бірдей сіздер ма негізі? Қалай ойлайсыз ойыңыз шығар? Вообще бірдей емес, мен білмеймін, онша особо байқамадым. Просто мен бір зат байқадым да, адамдардың жалпы жастардың мысалы былай да, мен өзімді жеке кішкене задевать етеді ғой, шықтым сондай бір мәселе. Ол бізде урбанизация мәселесі бар да. Мысалы айтайық, Амстердам бар, Роттердам бар, неше түрлі мен қалалар бар. Утрехт деген, мысалы Утрехтті алайық. Утрехтта туылған бала өмірінде Утрехттан көшіп кетуім деген ой келмейді ол. Еще шықпай қалды, вероятность көп, сөйтеді көп уақыт жүрген болуы мүмкін да. Мен просто шынымен бір адаммен сөйлесіп қалдым да, ол даже не то что Утрехт, ол бір кішкентай бір қалада тұрады. И мен сөйлестім, айттым, сен Алматыдан көшпейсің ба дейсің ба? Зачем дейді? Мен бір, ну типа там қала, ойым, че мен нормально дейді, типа мен. И ол единственный момент, қанда көшіп, мен сұраймын ғой сен, да неге көшпейсің, ну максимум егер мен оқуым сонда осы ғана көшетін, бірақ үйге қайтып келемін дейді. Қажеттілік жоқ оларда. Қажеттілік жоқ та, мен ойладым, потом неге олай екен, потом ауылдарына бара бастадым да, ауылында Starbucks бар да. Мен айттым, сорри дедім, егер ауылында Starbucks болса, реально қайтудың қажеті жоқ шығар дедім ол жерде. И ол мәселе, мысалы былай да, мысалы сіз Тараздансыз ғой, мен білесем. Иә, мысалы сізді керемет қой, мысалы сізден сұраса, ну сіз сияқты бір адам болсам, жастар Тараздан мен кеттім ғой жоқ деп айтсын, Алматыға қажет жоқ деп. Шымкент сондай. Мүмкін еш бізде мегаполис қой. Шымкент Ақтау сондай. Бәхем. Шымкент сондай,
Алматы мен Астананың бәрі Шымкент қой, қалай ол Шымкент сондай болады? Жоқ, Шымкентте көп қой, бірақ Шымкентте мен мысалы мықты кәсіпкерлерді көремін, аналарда кету деген идея жоқ. Там, мысалы үшін, Мейрам Дәурен бар, Руслан Бердиевтің өзі ол Шымкенттік болғанмен де ол жерде енді ойда бизнес жасаған жоқ, Алматыда болды ғой осы. Бірақ қараймын, Шымкентте осы трендті байқаймын. Бәрінде емес әрине. Сол осы бар, кішкене-кішкене бар. Көшем деген идея жоқ басында. Біздің Таразда кемшілік сияқты көреміз ғой біз. Иә, қайта ол мықты нәрсе. А біздің Таразда мынау сұрақ қойды ғой, мысалы үшін оқып жүрсің ба? Неғып жүрсің Таразда дейді бізге. Иә, иә. Таразда неғып жүрсің? Қашан көшесің деген сияқты. Иә, неғып жүрсің Таразда дейді, сондай. Өзіміз де байқаймыз ғой. А ана жерде бір ондай емес, иә? Мен оны жоғары құрмет жоқ, иә. Өз-өзін елін жақсы көрмейді. Түгел жиналыппыз ғой бәрін. Кім? Біз де айтамын да. Жоқ, енді просто соны бір жағынан ойлайсың. Мен шынымен қозғайтын мәселе жастардың қалғанын қалаймын да шынымен. Бізде енді маған көбінесе сұрақ қой, көшу жайлы болады ғой. Сол жақта жүргеннен кейін, бірақ көп байқадым да соны, слишком көп қойылады да осы. А не үшін көшпеу керек? Қиын сұрақ, шын айтсам, мен өзім жауабым жоқ. Мен өзіңіз кішкене кетіп қалғаннан кейін сол қиналамын. Жоқ, одан бөлек менің ауылымда жаңағы Starbucks жоқ, яғни мен Қазақстанда даму мүмкіндігі жоқ деген сияқты, не үшін мен көшпеуім керек? Вот мен соны айттым ғой, то есть менің өзім оған жауабым жоқ әлі. Мазалайды просто. Мазалайды қатты, өйткені шынымен мүмкін бағанағы мүмкіндіктер мәселесі ғой, егер ауылыңда мүмкіндік болса жұмыс істеуге. Сол жұмысқа мен бағанағы кәсіби неге айтып тұрмын бірінші деп, өйткені көп ауылдың жастары именно кәсіп үшін кетеді. Даму мүмкіндігі болса жағдай болса. Как бы. Тура солай қателеспесем, ақштың халқының 60% ма өзінің штатына шықпаған. Жоқ, ондайлар көп, Англияда сол турасында, мысалы үшін редингте шықпай қалған адамдар тұрып жатқан жерде жақсы болса, не үшін жұмыс болмаған британдықтар бар ғой. Иә, көп. Иә, өте ойлап көрші мысалы, қалай ол, не ойлайсың, сен қалай қалаға шықпансың ба? Жоқ, мен ауылымда өзіме дейді. Нем бар деген сияқты. Біз қаншалық жек көреміз ауылымызда, қашып кетесің. Жоқ, мен атам шықпаған, например, ауылдан. Кім шықпаған? Атам. Аса деген ауыл дейсің. Жоқ, ана Шоқпар деген ауылдан бір рет қана Алматыға келген, өйткені ауырған үшін ғой деймін. Шықпаған, шықпайтын, өзінің ауылын жақсы көретін сондайшы. Соңғы еліне махаббаты барлар сол ұрпақ шығар ма? Сол ұрпақтар қайтты ол кісілерді. Жоқ, енді сол ойладым да мен, соң енді қазір жаңа Қазақстан тағы басқа деп отыр, соның бірінші мәселе мүмкін сол жастардың қалған қалайын да действительно. Жағдай жасау керек қой. Жағдай жасау керек. Төртеудегел болса төбедегі келеді, ал табала болса ауыздан кетеді. Жасау керек жағдайға байланысты, бағана қателіктің құнын түсіру үшін не істеуге болады деп ойлайсыз? Көрдіңіз ба, қателіктің құны төмен жерде көрдіңіз, қателіктің құны жоғары жерде. Қандай қадам істесе болатын еді? Немесе қалай кейіпкер болуға болады адамдарда қателіктің құны түсу үшін? Мүмкін, мен сіздер енді инфлюенс жасап жүрген қуанышымызға сіз болсын. Мысалы, инфлюенс жасап жүрсіз ғой, бірақ мен бір зат байқадым, қазақ инстаграмын деп айтайыншы, бізде көп тек әдемі өмірін көрсетуге тырысады. Факап шоу жоқ та? Мен мысалы өзім жиі, мен мынандай бір, енді подписчигім өте аз енді сіздерге қарағанда, бірақ мысалы мен инстаграмға кірген кезде мен кейде былай мынандай нем бар, мен тұрамын да камераны қойып қоямын да код істетіп тұрамын, код жазамын. Просто код жазып отырамын, мына жақта бірнәрсе шығып жатады. И сондай бір қызық тренд та, ол YouTube-та да бар андай. Long 4-hour learning videos дейді да мысалы. Камераны қойып қояды да оқып отырады просто. Жаңынан көресің, өзің оқисың жаңынан. То есть study, типа collective study дейді ба, солай айтылады. И сен кәдімгі өмірінді көрсең, кәдімгі өмірде сен қиналасың негізі. Кәдімгі өмірде сен типа қиындық көбірек. Қиындық көбірек. Мысалы даже сіздің істеген стористарыңыз болды ғой, өзіңіздің бағанағы қарызды сериал деп айтып кеттіңіз ғой, сезонмен шыққан. Жоқ, ол мысалы ондай аз ғой, все-таки бізде успешный успех деген жоқ емес. Оны да біз өтіп кеткеннен кейін көрсетеміз ғой. Ну да, то есть бәрі жақсы болғаннан кейін. Мен мүмкін сол бағанағы айтпақшы трушность дедім ғой, сол байланысты адам жалпы аудиторияға шынымен мен қиналып жүрген деп айтуы. Мынандай жерге қалай қарайсыз, Қуаныш мырза? Қарашы, қателіктің құны не үшін жоғары? Өйткені біз біреуге қателікке рұқсат бермейміз, бала шағамыз болсын, жұмыстағы мамандарға болсын, себебі өзімізге қателесуге рұқсат бермейміз. И бұл сіздің тақырыпқа кіреді да, психологияға. Жоқ, мысалы үшін мен қателесуден өзім өткеннен кейін андай ғой, бұл өте андай жоғары тақырып, бірақ өмірде қалай болады деген. Мысалы үшін мына кроссовкаға ғой, түсінесіз ба? Мына кроссовка. Мынау кроссовкиді кидім, ұнайды маған, бірақ көп адамға ұнамауы мүмкін. Например, кейін түсіндім, оказывается, қателік екен. Мысалы үшін келіп, мен мынау кейсті бөлісейікші, қара. Мынау кейс, қараңыз. Кеше арғы күні мен өзім бір сторис түсірдім. Сторис түсірген кезде мынау сторис қой. В общем, әбеке барып айттым, әбеке. Осындай сторис. Бетімде маскамен. Иә. Тоқ, әдемі нәрсе. Бір жігіт содан кейін маған салдыңыз инстаграмға. Бұны салдым. Маған ешқандай проблема көрген жоқпын. И бір жігіт маған сөйтіп жазады, мен қойшы Қуаныш, анау мынау тисен андай, ты как русский корабль, тоньш дегені ғой.
И кәдімгідей Фейсбукқа бит пост салған ғой ба? Дед Морозов мае депші. Мен фациган есті араза, бір нәрсе, маған өзім жазып, мынау бала менде жұмыс істеген бала. Мынау бала менде жұмыс істеген. Қайда жұмыс істеген? Менде жұмыс істеген Румида сөйтіп бір күні неге бір жұмысқа управляющий болып барады, соған рекомендательное письмо жазыңызшы деп 5 жылдан кейін сұрап отыр. Айтам, сен менде жұмыс істеген жоқсың ғой управляющий болып. Мен саған қалай жазамын? Мен сізді отдел маркетингте жұмыс істедім ғой деп. Қателеспесем бұл жігітпен жұмыстан шығарып жүргенмін, қателеспесем. Есімде жоқ, сол үшін айта алмадым да. Мен бере алмаймын деп берген жоқпын. Содан кейін сен деп кеткен сондай болып кеткен. Бірақ айтайын деген нәрсе, бұл мен ойланып қалдым да, ё-моё, а бірақ ол мынау по всем параметрам влогинга керемет ход етті. Иә. Ешқандай проблема жоқ. Мен сон, ё, кәдімгідей неге түсіп кетті же? Неге думкаға түсіп кеттім бар ғой, кәдімгідей өзіме еще техникалар бар, хорошо, что там расслабляться етіп, өйтіп бүйтіп фуф қайтып келдім. А бірақ прикин, мен мысалы мамам қазір үйренді, мамам да талып қалған шығар менімше, оны не қылып ше, ана теманы көріп ше. А неге байланысты айтамын да, жаңағы қателікке байланысты. Мен ескен мырза, бұны өттім ше, өзім ше, өзімен өттім бар ғой. Бірінші қателесуді, өзіме қателесуге мүмкіндік бердім. Жаңағы мен білемін, мысалы там точно сынайды, там носки сынайды. Там, білмеймін, мен құлағыма сыра тағайыншы дегенмін негізі, бірақ ана исламның бойынша кішкене уайымдадым да, и шашымды бояйын деген оны да уайымдадым да, қойдым негізі. Егер ол болмағанда мен прям сыра тағушы едім да, егер то есть осы сознание, бірақ исламға қатты жоқ болсам, мен сыра тағушы едім, например, ұнамаса да. Қателікке қандай аты бар? Блин, енді бұл тупитеді ғой, грубо говоря, что такое, зияны аз тупитеді, да, мысалы наркотикті тупитеді, бірақ зияны көп қой. Мен бір сондай бір нәрселер, андай бір қатты зияны жоқ, бірақ бір блин, өзіңе осознанно қателесу керек сияқты кейде ше, бірақ андай қатты несі жоқ, последствиесі жоқ ше. Мен осы практиканы өттім, одан кейін барып, мысалы үшін мен қазір балаларыма, содан кейін мен уже қараймын, уже мысалы үшін кеше кішкентай балам ресторан ортасында жатып алған ғой, бүйтіп анау киіммен сүрдің жоғаны полный ше. Қараймын, ішімді қараймын, не болған жоқ та ше. Во первых киім мен жумайтын болғаннан кейін ше, наверное, да ше. Келсем, өзіңе қателесуге рұқсат бермеген кезде біреудің қателігін кешіре алмайсың, ол ең бір жақындарына барады ғой. Мына жігіттің енді қателік деп алатын болсақ, кешірдіңіз ба? Мен сол күні кешке қарай жаман болдым, сол күні кешке қарай Құдайдан бар, Алла тағала дедім. Мен прям сол күні прям осознанно барып кешірдім, Алла тағала. Мен маған не жоқ. Может, мен білемін бұл жігітті. Мен бірақ қашты шыбаған сияқты сол күні ше. Өткені бір пятница күні вакцина болды, ондай жоқ еді. Ішіп алдым екен, таңғы сағат 1-де, түнгі сағат 1-де салды постты. Мен қарасам, пост бұған дейінгі посттардың бәрінде бір 70-80 лайк екен Фейсбукта ше. Фейсбук үшін нормальный лайк та ол. Сосын сол күні тіледім, қарап тұрсам, қазір 3 лайктан аспаған да. Айттым, Алла тағала, мен кешірдім, сенде бір не қыл, может, қиналып жүрген шығар деп ойладым да қойдым мен, например. Как бы тиді. Мен адаммын ғой, ондай отырып әулие деген әңгіме жоқ, тиді, неприятно. Бірақ именно осы қателікке байланысты. Жаңағы мен қаһармандар бар ғой, қаһармандар кім десеңіз, қазірше қателесуден қорықпайтын адамдар сияқты бар ғой қаһарман. Потому что қателесуден қорықпайтын адамдар, блин, осылар да бізге керек нәрсе ше. Өйткені қателік деген көп болады ғой, ё-моё, өмірімізде кім қателеспеді ше. Бірақ қателіктен арқасында, и білесіз, мен қазір не айтайын, психология бойынша, нейрофизиология бойынша да даже адам тек қана қателіктен ғана үйренеді, білесіздер ма? Адам success story-дан бірген қарасаң, қараш, логически ойласаң, бір нәрсе істедің, бәрі грамотно болып кетсе, сенде давай пересмотрим процесс, қай нәрсені жақсартуға болады деген сұрақ келмейді сенде. Даже agile-ды ғой, сіздерде де кажется, андай айтатын білесіз ба? Расскажем дейді, позитивный стороны и посмотрим на те стороны, где можно улучшиться деп айтады. Иә. Қателік деп айтпайды ше? Жоқ, мысалы даже бізде, мысалы бізде менеджермен әр жарты жыл сайын не бар, performance talk дейді ғой, шықтылай. Сен әр жыл сайын сен саған objectives дейді бізде, яғни сен белгілі бір деңгейде әрбір сотрудникке белгілі бір задача қоясың. Мысалы, жарты жылдың ішінде сен біздің команданың белгілі бір миссиясы, задачалары бар, сен жеке сенің өзіңнің бекежегі задачаң. Мысалы, мен программист болсам, значит, сен жаңа тілдерді үйрену керексің. Мынандай жеке даму жағынан трекшн иә сондай жасайсың да, и ең қызығы сен жасамасаң саған жаман жасадың деп айтпайды ешқашан, типа what was good, what could be improved болды, вот екі ақ пункт жазады. Жоқ, біреу қайсысы қалай перевод айтасыз, қайсысы жақсы болды, what is good, типа да, қайсы не жақсы болды және нені дұрыс жақсартуға болады, болды жаман жасадың деген бірде бір пункт жоқ. И ол неде қосылайын, дұрыс жасаған нәрседен біз үйренбейміз да. Біз тек қана қате жасаған жерден ғана біз үйрене аламыз. Еще қуаныш мырза, ең қызығы оны енді қараңыз, ол сен жасадың, репорт жасап бердің, енді оны қалай оценить етесің, қалай бағалайсың да оны.
бізде обычно былай, либо мектептегі хақ қойған, либо 5, либо 2, да, короче, бізде, типа, не жақсы, не жаман. Ол жерде басқашалай жұмыс істейді. То есть, мысалы, сен 5 задачаны қойдың, 3-ін орындадың, 2-ін орындамадың. Сен жақсы ма, жаман ба? 3 плюсы болатын еді біздің оғанда. 3 қызықта. И бізде сол үшін андай зат бар. Есептеген кезде 5 түрлі рейтинг бар. Бірінші рейтинг. Оның біреуі ғана комплайнс шығар, да. Ең нормальный meets expectations дейді бізде ағылшынша. Ол 3 деген баға. Ол самый нормальный баға. То есть саған белгілі бір деңгейде ожиданиялар болды, сен ожиданиялар жасадың. Күтімді ақтадың. Күтімді ақтадың, это нормально. Сен сол үшін жұмыс қалдық біз. Сен одан чуть-чуть көбірек жасадың. То есть одан өзінің бергеннен көбірек жасадың. Басқалар көмектесін, тағы бірін сесті, тағы бірін сесті, сайт проекті жасадың. Ол называется exceeds expectations дейді бізде. Сен асып түстің, мұнша айтқанда. Күткеннен асты. Одан жоғарысы бар, ол кезде сен уже на уровне компании сен бірін істедің. Мұнша айтқанда, бірінші уровенде сен внутри команда жасайсың, одан вышқы уровенде жағындағы өзінің бірнеше командалардың арасында жасайсың. Бірінші уровень сен на уровне компании жасайсың да уже. И ол кезде сен уже ол exceptional дейді бізде уже. Все, мынау уже ерекше, сам ол уже феномен. Феноменальный продуктивность деп айтады да. Енді есть наоборот. Есть типа needs improvement деген бір. И одан кейін уже типа қоясылық деген бар. 5 деген бар, это типа когда бізде PIP деп айтады бізде personal improvement plan деп айтылады. Короче, типа сен уже кәдімгідей уже неге алады. Под надзором уже сен былайша айтқанда сені условный қаласың ба? Ну типа уволить ете алмайды, бірақ айтады типа сен уақыт бересің, осы үшін осы үш айдың ішінде должен справиться деген. Кстати, неғып уволить ете алмайды? Бағана work ethics все-таки бар, заң өте қатты. Америкаға қарағанда, кстати, Америкада могут таңертең келіп кешке уволить етіп жүру мүмкін сені. Еуропада ондай жүрмейді. Екінші компанияны алған кезде из-за этого компанияны алған кезде өте көп ойланады, короче. Негіз. То есть олар айтады, егер сен, олар былай да, короче, егер сотрудник дұрыс жұмыс істемесе, ол сотрудник проблемасы емес, ол HR-дың проблемасы деп бізде олай. Оның алып келген HR-дың проблемасы, то есть ол дұрыс таңдай алмады, значит. Дұрыс есептей алмады, интервью. Американың бірақ бір плюсі сол да, жұмысқа оңай тұрасың. А Европада жұмысқа тұру қиын, өйткені шығару қиын болғаннан кейін. То есть екі жағдай, екі жағдай бар. То что шығуда қиын, кіруде қиын, то что. Осыған байланысты, қателікке байланысты Тони Робинсонның жақсы сөзі бар. Типа менің алғашқы немде, алғашқы 500 адамға зал алған. И 5 адам келген ғой. Иә. Тренингке ше. Сосын сол туралы айтып беріп жатсам, бір жігіт маған келеді, Қуаныш мырза, мен де осы бастайын деп едім, мастерка жасағым келеді дейді. Супер. Сосын мен бірақ қорқыппын дейді. Неден қорқамын дейді. Неден қорқып тұрсың десем, адам келмей қалсашы дейді. Адам келмей қалса не болады десем, мен білмеймін, провал ғой дейді. Е, жақсы емес па дедім, неге десе, сені провалын ешкім көрген жоқ деймін да. Иә. То есть как бы бізде сол шынымен де бір қателіктен бірам енді амбицияда көп болғанына одан кішкене қинайды ғой, қатты слишком үлкен задача қоямыз да, а бірақ өзімізге негізі affordable, жаңағы бір қол жететін там нормальный бір тапсырма қойсақ, хотя біздің пайғамбарымызды қарап, ислам дейміз да, біз исламда намаз ораза қылып кеткенбіз ғой. Мысалы исламның принциптері қара, біріншісі алла тағаланың ең сүйіктісі аз да болса тұрақты істеген бар. Иә, бара мынау, но болды қайтсем болды, осыған амал еді. Біраз жаққа барасың. Екіншісі, Алла тағала әдемі жақсы көреді. Бұл дизайн, пожалуйста. Дизайн сен кейін, урбанизация, қала әдемі болсын, пожалуйста. Все, кеттік. Үшіншісі, адамдардың ең жақсысы пайдалы болғаны. Хадисі. Кеттік. Пайдалы болғаны. Ең минимум зиян келтірмеген пайдалы болғаны. И та, неге төртіншісі байланысты, пайғамбарымыздың жақсы бір несі, Бұхарида айтқан, қателеспесем, пайғамбарымыздың алдымызда бір іс болған кезде қандай істі жасаған, ең жеңілінен бастаған. Жеңілінен бастаған. Қайсысы жеңіл? Қазір әрекет жасау. Бастай алатынан. Иә, жеңіл тастап кетпейтін деп шығып ше. Содан бастаған. Қара. То есть мынау принциптер бізге не нәрсені береді? Простой, қарапайым орындалатын тапсырмалардың задачаларды жасау ше. Ал енді кейбір кезде задачаның өзінен ұяласың кетеші, өйткені сенің масштабың бұл стоит, не стоит деген сияқты. Мен мысалы үшін Қуаныш Шонбай бір ауылға көмектесетін болса, мен как минимум бір 100 ауылға көмектесу керек деген сияқты да. Хотя ол бір ауылды не қылуы мүмкін да. Кеше мен Еркін Тәтішевтің несіне фондына бардық. Сол кезде кімдерде ресейде бір фонд болған, Потаниннің фонды болған екен, 5000 адамға не береді екен да, стипендия. Көрейі, классно, иә. Бірақ қандай, бір ақ жыл төлейді саған. 5000 адам. А кімдер қалай істейді екен, Тәтішевтер, бұлар алады, отбор алады, бұлар несін полностью жаңағы несін төлейді, еще қасында гайденс, еще менторство береді. Анау адамның өмірі өзгереді. 150 адам бар, 200 адам біткен екен, осы уақытқа дейін 10 жылдың ішінде. Бірақ адамдар комплитли дейді ғой,
түгелдей өзгерген да адамдардың өмірлері жағдайы төмен адам жақты. То есть сапа сан. Вот санға қарағанда сапаға өтіп, мен кажется, осы жерден не келеді сияқты да, жаңа. Мүмкін бағанағы біз жақында осы YouTube жайлы есіңдіріміз мен жақын талқылап едік, мысалы просмотр байланысты да, яғни бізде кейбір видеолар өте аз просмотр алады, мен өзім кейде даже байқаймын. Ең мына жақта көп зат бар мен айтқым келген. Өзім тыңдау керек ау деген заттар кейде тыңдамай қалады да. Ойлайсың, кішкене көңілің түседі, бірақ кейін түсінесің, что наоборот, как раз таки керек адам тыңдадым. Значит, ну, имеется в виду, не обязательно именно популярный зат, ол бір пайдалы болады деген сөз емес қой, яғни. Сол затты түсінгеннен кейін мен уже оны типа пайдалы зат популярный болмайды. Ау? Пайдалы зат танымал болмайды өзі. Мүмкін. Иә. Біздің неге деген атнет сол жұмысқа деген миссия ма, сол нәрсеге деген беріктігіміз сол просмотр аз болатын біле тұра айтылу керек нәрсені айтуды шығар, может ше? Мүмкін. Может сондай шығар. Өйткені там иә тақырып не популярный, бірақ айтылу керек та ол тақырып. Кейбір тақырыптарда абсурд айтылу керек та. А бірақ хайпа жорға ұқсап келіп алып мына жерде тек қана мынау бір тақырыпты алсам. Мен ана YouTube-та мынандай бір идея болған ғой, просмотрдың санын алып тастау деген. Прям идеальный гипотеза болған олар жасағысы келген, бірақ енді көпсі былай деген, бірақ негізі ойланып қарасаң керемет дүние менің ойымша. Қарасыз, подкаст істейсіз ғой? Yeah. Подкастта просмотр саны жоқ. Жоқ. Маған негізі қатты кері әсер етеді, мен подкастқа кірмеуімнің бір себебі де сол. Yeah. Сіздер өздеріңіз көре аласыздар ма, көре алмайсыздар ма? Біз даунлоудсты көре аламыз, қанша скачиваниелерді көре аламыз. Ну, бар ғой, ол публичный информация негізі. Бірақ приложениелерді көрсетілмейді де, бір жағы сол дұрыс та негізі, өйткені адам оған қарамай, ол реально контентіне қарайды да соны. Жоқ, мен білемін, бірақ маған креатор ретінде подкастқа кірмеуімнің бір себебі сол болды. Жоқ, ол отдельно не болады сізде, админка болады көресіз, ол бірақ басым халық көрмейді. Анау кім, Мария Шарапова деген несі бар, ханым бар, білмеймін, маған подкаст бойынша не қылады. Жаңа орыс тілді аудитория деп отырсыз екен, мысалы, бір жақсы жері сондай ғой, узкий тақырыпта болады. Сол тақырып бойынша эксперт болады, сол тақырыпты продвигать етеді, сол тақырыпты таныстырады, сол тақырыпты шынымен де популяризация жасайды да. Ол бағанағыдай еще бір аудио подкасттың басындағы тағы бір қызық жері ол андай да, адамдар мен басында аналитика жасадым, қай жерде адамдар подкаст тыңдайды. Өзім сондай сұрақ қойдым. Сөйтсем, ең бірінші ол көлік. Екінші жүгіргенде далаға шыққанда, ну, осы екі затта. Потом мен жақында бір тоже бір Абылай Кенжел деген бауырымыз бар. Сонымен сөйлесіп отырдық та, сөйтсе ол айтады, қызық білесің ғой, дейді. Екі жерде дейді, адамға ең тың идеялар келеді дейді. Мен говорю, қай жерде дейді? Ол говорит, машинаның ішінде и душта дейді. Массаж столдың үстінде бар. Или болсын. Туалетте. Это неге дейді? Өйткені сен ойланбайсың дейді ол жерде, типа. Адамдар именно сол жерде оказывается подкастын дейді. Значит, мен ойланам, значит, мен именно сол кезде оған бір жақсы идеялар бере аламын. Именно көлік үстінде, мысалы айтайық. Значит, ол уақытын бос өткізбей бірнәрсе тыңдап қалады. И былайша айтқанда, мысалы 10,000 адам тыңдаса, значит, 10,000 көліктің ішінде тыңдалған подкасты ол уже. Орташа қанша адам тыңдайды сіздің негізгі подкастты? А, именно аудиода, ну, 20,000, 30,000-ға дейін тыңдайды. Сондай, иә? Да. Все нормально. Ну, то есть, мен не жалуюсь, как бы, нормально тыңдалады. Жақсы ғой. Ну, енді қазір YouTube-қа көштім, еш жоқ, жазылыңыздар. Жоқ, YouTube-та бізде даже 20,000, 30,000 деген просмотр деген сөз сол. Нормальный просмотр. Біздің кейбірде видеолар да шықпай қалады да. Ну, бізде енді ол мүмкін 2 жылдан бит жиналып келген бит не шығар. Мен вообще ойлағам, аудитория аз шығар деп вообще. Жоқ, қазір шамамен бір 500,000 неге келді уже. Общий просмотр. Да, да, да. То есть, ну, общий просмотр ма или аудитория ма? Енді аудитория есептеу қиын. Бірақ даунлоудстар есепте аласың, 500,000-ға жетіп қалдым. Енді скоро менің бір мақсатым миллионға жеткізу соны. Аха. Енді аудио емес, қазір енді YouTube-қа көбіне көшіп отырмыз. YouTube кішкене поприятнее, иә? Аудионың бір несі артықшылығы не ғой, ол артық шусыз тыңдайды ғой. Кім не киіп отыр. Мен бір зат байқадым, мен сіздерді былай өмірде көрген адамдар бейнеңізді таниды ғой, мен олай емес те, енді көбінесе. Бір обиднасыз дейсіз ғой. Жоқ, маған наоборот сол қызық еткен, мен бірте кетіп бара жатқан. Бір жігіт енді бір столдың басында отырдым, сөйтсем бір жігіт деп қарады да маған, сен нәріпби емессің ба деді да маған, иә десем, мен сенің дауысыңды таныдым дейді да. Мен күлдім да маған, адамдар бетіне таниды, мен дауысымды таниды деп. И бір жақсы, көп адамға мен бейне ретінде жоқпын да, аудио болғандықтан. И ол жақсы да, себебі мен оларға образына бармын да. И оларға мен, даже олар мен көбінесе даже мен жасымды да білмеген екен, өйткені дауысымды тыңдайды. Кейін барып жазады да, сен оказывается 28-де жігіт екенсің, сен 40-та жүрсің деп жазады да. Өйткені оларға как бы мен айтамын, это не важно. Олардың ойында сен өмірде бар болғаннан жақсы болып қалуың мүмкінсің да еще. Да, и олар андай
образно мен представить етеді де, мен мынау осындай шығар деп, а кейін өмірді көрдім, вообще басқа бала деген сияқты. Типа болады ғой, бір үлкен үлкен бір мужикті көресің, оның дауысы бір баритон жігіт шығар десің, бір дауысы жіңішке болады, немесе керісінше да, сондай болып қалады да кейде. Вот Америкада, қазір мен көріп, не қалады, мен қазір мысалы үшін жаңағы үйреніп алған нәрсем сторителлинг та. Иә. Там кеше курс алдым, оның алдында курс алдым. YouTube-та видеоларым соңғысы сондай. Үйреніп жатқан нәрселердің бәрі сондай. И мен қазір YouTube-қа шынымен де өте үлкен рахмет айтамын да, өйткені шынымен осындай не болып контент болғанына. Өйткені бірақ еще ең қызығы қандай? Специфичный болған сайын сұрақтар просмотр аз да. И саған да не береді да, сен бір шаг алдасың да, сен жарыс деп алатын болса бұл тақырыпты. Бірақ ойлаймын, қазақ тілінде осындай бір контент жағынан, осы контент жағынан көп андай не қылған сияқты, сен әлемге қосқан үлесің ғой, сен қазақ тілі бір әлем ғой. Қазақ тілі әлемін бір байытуға қосқан үлес болған сияқты осындай контент жасауда, кітап жазу болсын, не мысалы посттарға қатысы емеймін, өйткені ол уақыт қой, бірақ осы YouTube, подкаст деген тақырыптар мен кажется көп болған сайын дұрыс қой негізі шынымен. Өйткені жоқ, ол мынандай мәселе де, шын қуанышымызды мен неге мысалы сіздің осы жобаларыңызды қатты ұнатамын, себебі өте тұрақтысыздар да өздеріңіз, тұрақты жобада. Мен өйткені көп байқаймын, жалпы осында подкаст болсын не болсын, көп все таки проекттер тұрақты емес. То есть, мысалы, бір уақыт шығады, бір уақыт шықпай қояды. Өте ұзақ уақыт. Ескендірімізден арқасы. Әуелі Алла екінші ескендірімізден арқасы. Тұрақты шығайық дейді. Жоқ, өйткені өте маңыздысы екен сол. Өйткені шынымен, мысалы, біздің танысымыз ғой, Қанат Бисекеев деген жақын досым сөйлескен, сол айтады да, негізі ол бірде бір дейді, ай мен видео шығармаған айым болмаған дейді. Осыған дейін бір ай ғана болған, YouTube жағдайлар болып дейді, бір ай. Сонда ойлайды, 5 жыл бойы ойлаңыз, бірде бір ай болмаған дейді, мен үйден шықпаған. Төртеуде кел болса, төбедегі келеді, алтау алла болса, ауыздан кетеді. Нәрби мырзам осы жерде мақтауға болатын сияқты, мен ойлаймын, ана ТТБ бір жылдан кейін таусылып қалды. Бір сағатқа әрең жететін да, мен ойлаймын, сіздің себебіңізбен бір сағаттық лимит асқан, қайта жандандырған бірден бір кейіпкер. Жоқ, маған мен принципиально осы 2 сағатты ұстап отырдым да, өйткені 2 сағат болды, маңызды болды, психологиялық жағынан бізде ондай болмаған видео. Бірақ мына нәрсені қоса салайыншы, жаңа неге байланысты соңғы рамазандағы менің инсайттарымның бірі. Кстати, мына формат болмаған формат байқадыңыздар ма? Джо Роганның форматы. Тақырыпты напрягать етпеші. Соңғы недегі мен түсінген недегі рамазандағы ойлаған нәрселердің бірі, біз енді өзімізді андай бір ләззат алудың бір периоды бар ғой. Ләззат алудың периоды кайфовать етеді ғой. Кайфовать етудің периоды бізде уақытпен шектелгенде ойлайтын мен ше. Жоқ, отпускың кезінде деген сияқты, например, ол емес екен. Именно бізде кайф алу, ләззат алу несі, уақыты, ол результаттан кейін екен көбісінде. Например, диплом алғаннан кейін, тұрмысқа шыққаннан кейін, бала туғаннан кейін, машина алғаннан кейін, бизнес ашқаннан кейін, квартираға көшкеннен кейін деген сияқты, бәрі андай бір жизнь отложенный дейді ғой, ертеңге сырылған ләззат та. Ол ләззат деген нәрсе, біз ойбай андай ләззат емес, мысалы үшін табиғатқа шығу, болмаса бір пикникке бару, там кітабыңды оқу там деген сияқты қарапайым мәселелер ғой. Массаж болуы мүмкін, осы ненің артында тұрады да. И бақыт соның артында сияқты да, өйткені ұбт-дан түссең андай болады деп, а қайта қарасаң ұбт тапсырасың, 4 жыл университет бітеді. Университет ойлайсың, біткеннен кейін мықты болады деп, жоқ, сен жұмыс іздеу басталады. То есть сенде негізінде өте бір отложенный өмір көп болады да. И менде өмір неде өткенде бір статистика істедім. Сол дұрыс емес деп отырсыз ба? Менің ойымша, қазір бұл модель. И өткенде Құранды оқып отырасың ғой. Алла тағаланың, мен бұл осы статистикама білгім келеді, оны кімді құдайға білетін адам болса айтатын шығар, болмаса Рауанадан тағы сұрамыз. Тозақта бүйтіп жанасың, бүйтіп жанасың деп айтылады. Бірақ өте аз, келсек өте аз. Қателеспесем, жәннат туралы тозаққа қарағанда 2 есе көп па айтылғанда. Қате шатасуы мүмкін, менің ойым ғой. Бірақ мына нәрсе де постоянно жүреді да қасындашы. Қандай өкінішті, олар өкінеді, олар неткен өкінішті деген сөйлемдер, сөздер Құран оқыды ғой, көп оқыды. И мен ойладым да, ол тозақтан көп айтылған болуы мүмкін бұл сөз ше. И мен ойлап қарап отырсам, біздегі о дүниеде окей, ол бөлек әңгіме, бірақ бұл дүниедегі біздің үлкен неміз наказание қазақшасы қалай болады, жаза. Бұл өкіну сияқты да, андай өкіну андай бір білмеймін, бекер істедім деген өкіну, ол бөлек қандай өмірде ше, андай өкіну да, егер былай істедім деген емес, андай бірекен өмірде мына ойлай естіші, өмірде жатсың, өлесің сен скоро, білдің сен, болмаса сол ауру екеніңді білдің да. Вот
Вот неге өкінетін едің ше? Жоқ, бекер істедім деп өкінбейді екен адамдар ше. Наоборот, сол маңайды. Сол бекер істемедім деп өкінетті көпші. И бір күні исследование жасаған. Кітап бар, ұмытқан қандай есіңіз есіңізде білесіз бар, білесіз ба? Иә, хоспистағы кісінің жұмысы. Хосписта, хоспис деген сана қара кісілердің. Иә. Өліп қара кісілердің тұратын жері дом престарелых қой. Сүйірдегі қайтыс болған адамдардың сұхбат алады, иә. Сұхбат өледі деп айтқандағы, өленді, енді қазір өленді емес, өлуге шаққандағы сұрағанда ең көп айтылған нәрсесі бұл өкініш жасалмаған нәрсе екен да. Иә. Бөлен осы маң инсайт келді маған. Өкініш, потому что өміріміздегі ең үлкен наказаниялардың бірі бұл өкіну. И өкіну шымен жасаған өкініштер емес. Біз қараңыз, бізге күнә туралы айтып тұрған жоқпыз, иә? Бізге күнә туралы емес әңгіме. Біздікі андай жақсы жағынан жаған туралы. Ол жерде қарым-қатынас қой, қателеспесем. Қарым-қатынас. Иә, андай болмайды да, сен жасаған нәрсеңе дегенде, мен мысалы көп жұмыс істей қойыппын деп өкінбейді адам. Ешкім өкінбейді. Иә, мысалы білмеймін, андай баламен көп сөйлесіп қойыппын, көбірек жақсы көріп қойыппын деп өкінбейді адам. Жоқ, мындай ғой, ол емес, андай мысалы аварияға түсті, бекер оңғара бұрылдым деген сияқты әңгіме, ол емес, ол өкініш емес. Бұл өткен нәрсе, біз андай өкініш айтып отырмыз да, істемегенге байланысты. Мәссаған сол күннен бастап бар ғой, стопай, мен өзім армандарым бар. Мысалы үшін, білмеймін, Ескендір маған қатты осы идеяны айтады, бірақ стендап шоу жасауға неғып неғып мен жасауға проблем жоқ та, мысалы типа, иә, вот үстіме қуаныш шомбай деген өзімнің басымда рамка бар. А хотя негізі ішіндегі қуаныш шомбай, мен басымдағы қуаныш шомбайдан жүрегімдегі қуаныш шомбай кеңірек болуы мүмкін да. Ол ё-моё, так, одан кейін бар YouTube шоу. Неғып істеймін, мен негізі шынымен бар ютубер болғым келеді екен ше. Негізі ана Айсұлтан мен баламды мынаяқта қойсақ болады, YouTube шоу арманы бар, видео маған жоқ кеткен шығар. Айтамын, а не кедергі? Қараш, аудиториям бар, Құдайға шүкір жағдай бар, оны істеуге команда бар, не кедергі? Басқа ютуб керемет. Басқа ютуберлерді алсаң, ақшалар жоқ та, мысалы ана басқа Қанат Бейсекеевтің жылайды ғой, спонсор жоқ, өйтеді өзімнің ақшам деп. Бізде вообще проблем болмағанда, то есть ақша деген нәрсе ол жағынан именно оған келген кезде. Ойлаймын, действительно кедергі нәрсе не? Білім бар, айтатын нәрсе бар, қоғам. Өрі, what the fuck, жаңа, нефига мен, жаңа идеяден кейін айттым, осы уақытқа дейін жасаған білетін нәрселерім бар, жасаған білетін бар ғой болды. Там, мен там, білмеймін, стендап шоуды пока дайын емес, диктемді қой керек, бірақ ютубта жаңағы шоуымды, білмеймін, Қазақстанды аралап қалғы шоуларды, осы ТТБ-мен Қазақстанда тур жасаған білет, бірге қызық қой. Ор, ё-май, осыны істеген білетін сәт. То есть, өкініштің құны да, осы да, то есть, мен осы мен ойладым, білмеймін, өкінгім келмейді, мысалы үшін ертең ерген кезде. Ананы істеу керек, мынаны істеу керек, бәрі бір, менде бір Жанат Жапаров деген қазір Гарвард университетінде оқиды, осы жерде жәкең осы жерде үлкен сәлем сізге. Гарвард университетіндегі красавчик ағамыз бар, мен ауылдан, асылдан, мен көп тартқан сол кісі, негізі өмірім өзгерткен өтті сол кісі бар, сол кісі. И сол кісі айтатын қуаныш дейді да, алла, енді қаншалықты рас өтірігін білмеймін, ол дүниеде сен елдің бәрі, біз студентпіз ғой, сен елдің бәрі, сен байлық, жаңа бар ғой, бір балта үшін асан қайдын сұрады деген сияқты история ше. Айтады да, балтаға қарағанда сенің ішіндегі Құдайдың берген таланты балтадан әлдеқайда қымбат дейді да. И сол талант үшін де спорт сұрайды деп айтатын да мағаншы. Ол қаншалықты ол енді ағалық несі шығар ол жаңағы қорқытқан түрі шығар білмеймін. Бірақ оған жаман сол паника бергенде сол ше. И мен ішімдегі Құдайдың берген таланты үшін де мен ойлаймын да қаншалықты спорт болды. Ол өйткені Құдайдың маған берген таланты андай ғой, машинаны, моторды шашып қайтадан жинаған кезде артық запчасть келсе енді проблема ғой негізі, олай болмайды ғой. Құдай бізге прикол үшін жаратқан жоқ. И белгілі осы Құдайдың бір белгілі бір миссиясын орындау үшін де андай бір құдай бір андай қумай қойық, бір осы әлемге жақсы бір әсер ету үшін де бір берген шығар бүкіл нәрсемізді ше. Бірақ соны до конца қолдана алмай кету жақсылық атына. Сонда қорқып сізге де сонда халықтың айтқанына әсер етсе ма сонда? Конечно әсер етеді. Сондықтан ондай көрінбейді ғой ше. Жоқ, ол көрінбейді. Когда кажется надо кешірсе дегенде ол жоқ, әсер етеді маған. Жоқ, ол андай емес. Сөйтпеу қиын сияқты. Азырақ, конечно, бірақ әсер етеді. Қазақстандамыз ғой біз все равно ше. Әсер етеді. Жоқ, әлемде де әсер етеді. Қара, кеше мысалы Уилл Смит кеше ұрды кімді? Кевин Харт ұрды ғой. Cancel culture деген бұл жоқ зат емес қой, мысалы бәрінде бар ғой. Әлемдегі тренд қой мысалы. Ол қорқады, жаман қорқады мысалы үшін. Бізде қазір бар ғой қоғамда мысалы, мен енді ғана дамып отырмын. Біз батыста ол көбіне қатты дамып кеткен де уже, то есть сен кез келген зат мысалы. Ұнамсыз істедің бе бәрі сенің киноңды да қарамайды, курсыңды да алмайды да. Еще Netflix шығарып тастайды сондай да кәдімгідей. Олар ол жақта хейт жаман қылып сонасы. Ооо, иә. Сонда қазір ресейге санкция қойғанда саған санкция қойып тастайды да, просто бүкіл жаңағы сондай. Орыс болсаң иә? Не, қоғам жоқ, әлеуметтік тізгіндеудің амалы ғой. Иә, сен кішкене сабалап тастайды да кішкене. Бірақ менде кім ол Дэйв Шаппел деген бар. Дэйв Шаппел. Дэйв Шаппел мысалы соған қарсы шыққан ғой. Бүкіл енді 60-60 бар деп өзі не платформалардан гейлер туралы көп айтады ғойш, прикол ұстап ше, соны отмендар жасаған кезде барғанда ауылына не қойғанда телешкаға шыққанда не беремін ғой стендап полный тоғыз ғой фермасы жағынан ше.
Рұқсат болса, осымен бір бұл формат ерекше болды, байқадыңыз ба? Қорытынды бар ма? Біз сұрамаған, сіз айтқыңыз келетін. Жоқ, көп рахмет шақырдыңыз. Мен өзім сүйікті осы айтқан жақсы көретін жобалардың бірі. Мен анау жақында өзім ана сұрастырғам, өзім оқырмандардың қандай мен подкаст көресіздер, сол кезде мені осы тұтыбын айтқан еді, өзі көп адам, сол кезде ойладым, мен де шын айтсам, оған дейін осыған қатысам деген мүлдем ой болмағанда, соны Ескендір мырза енді жазған кезде мен өте... Идея кімнен болды, Ескендір мырза? Сізден. Жаңа сіз болдыңыз, онда мен вообще одан сайын ерекше. Көп рахмет. Енді не айтам, бағана сіз айтқан сөздеріңіз бар, мысалы өкінуге байланысты. Мен просто айтам, бізде потенциалын ашылмай жүрген өте адамдар көп. Сол потенциалды ашу барысында өз өзіңді мен бар жұмыс істеу керек екенін өзім көрдім. И былайша айтқан барша тыңдармандарға сізге пайдалы болды ма подкаст? әрине и просто айтқым келген мынау, тыңдаған адамдар сол потенциалды ашуға деген бір құлшынысы ашылатын шығар деген үмітім бар. Рахмет, әдемі болды. Все, сау болыңыздар.